Сәлеметсіздер ме? Эфирде Сау болашақ онлайн бағдарламасы. Әдеттегідей, біз сіздерге үй жағдайында дене бітіміңізді қалыпына келтіруге көмектесеміз. Осы маусымда біз сіздерге балаларыңызбен бірге жаттығуды сайлатындай етіп, жаттығуларды таңдадық. Физикалық жаттығулар көптеген дәрі-дәрмектің орнын алмастыра алады. Бірақ әлемде ешбір дәрі-дәрмек физикалық жаттығудың орнын алмастыра алмайды. Ендеше жаттығуымызды бастайық. Бөтелкелерді көтеру арқылы планкаға тұру. Қарапайым статикалық планка жаттығу омыртқаға өте пайдалы әсер береді. Барлық артқы бұлшық еттерді керемет күшейтеді. Бұл нұсқада біз жаттығуды сәл өзгеше түрін бөтелкелермен динамикалық планканы қарастырамыз. Екі бөтелкені қолыңызға алыңыз, кейін қолларды иық буындармен тіреп еденге қойыңыз. Аяқтарды жамбас енмен бірдей етіп орналастырыңыз. Дене тегіс күйде өкшеден бастың артына дейін түзу сызық болу керек. Иық буындарда қозғалысты қосып, денені тік күйінде сақтаңыз. Дем шығару кезінде оң қолыңызды алдыңызға көтеріп, омыртқаңызбен бір сызыққа созыңыз. Дем шығару арқылы оң қолыңызды төмен түсіріп, сол қолыңызды дәл солай көтеріңіз. Әр қайсысы үшін бірдей қайталау жасай отырып, қолдарыңызды ауыстырыңыз. Әр қолыңызға 15 қайталау жасаңыз. 4 жиынтық орындаңыз. Келесі жаттығуымыз қар періштесі. Бұл жаттығу үшін ойша шеңберді айналдыра қолларыңызды кеңінен жайыңыз керек. Бұл кезде трапеция кең, бұлшық еттері ромбоидты және бүгілік бұлшық еттері жұмыс жасау үшін қолдар толық амплитудада. Бас арт жағына жамбасқа қарай қозғалады. Сіз денеңіз бен қолларыңызды еденнен алшақ ұстай алатын кезде иықтарыңызды артқа тартыңыз және бұлшық еттерге күш түсіру үшін осы позицияны бекітіңіз. Еденге немесе төсенішке төмен қарап жату. Қолыңызды дененің бойымен созыңыз, алақандарыңызды төмен түсіріңіз. Бөтелкелерді қолыңызға алыңыз. Алдыңыздағы бөтелкелерді жақындатып, бастың арт жағына тигенше қолдарыңызды ақырындап екі жаққа созыңыз. Баяу қолыңызды бастапқы қалпына келтіріңіз. Жаттығу барысында қолдарыңыз тік және шынтақ буындары нық болуын қадағалаңыз. Жаттығуды 20 реттен 4 қайталай жасаңыз. Келесі жаттығуымыз мысық. Арқадағы ауырсынуды жеңілдетуге, икемділікпен қалыпты жақсартуға, арқа мен пресс бұлшық еттерін күшейтуге, бүкіл денені шаршау мен ауырлықты жеңілдетуге арналған ең жақсы жаттығулардың бірі. Қалай істеу керек? Бірінші, төрт аяғыңызға тұрыңыз. Қолдар қатаң түрде иық астында. Сізде жамбас астында болу керек. Ішті қатайтыңыз. Екінші, арқаны иіп, басты сәл шалқайту керек, бірақ басты арқаға тигізбейміз. Үшінші, содан кейін жоғарға дөңгелене иіліп, басыңызды төмен сүріңіз. Иегіңізді кеудеге тигізбеңіз. Төртінші, бұл жаттығуды 15 рет 4 қайталау орындауға кеңес береміз. Келесі жаттығуымыз тік тұрып планкаға шығу. Тік тұрайық, содан кейін алға қарай бүгіліңіз. Аяқтарыңызды тік ұстап, бір қолыңызды алдыңғы кілемге түсіріңіз. Екіншіде сәл алға қарай қадам жасаңыз.
қолларыңызды, иықтарыңыз, білектеріңіз үстінен өтіп, денеңізді түзу бойынша жалғастырыңыз. Аяқтарыңызды мүмкіндігінше тік ұстап, қолдарыңызбен кері бағытта қозғалыңыз. Тұрған күйге оралыңыз. Бұл жаттығуды 12 рет 4 жиынтықта орындаңыз. Көлденең қалыпта планка орындаудың барлық ережелерін сақтаңыз. Ішті тартып, иығыңызды түзетіп, жамбасыңызды алға қарай тартыңыз. Қолдарыңызбен қозғалу кезінде егер түйіндер тым қатты созылса, тізелер сәл бүгілуі мүмкін. Иықты ашып, құлақтан ары созыңыз. Келесі жаттығуымыз жұлдызша секіру. Тік тұрыңыз, қолдарыңызды бүйіріңізге ұстаңыз. Аяқтарыңызды екі жаққа қарай созыңыз. Жамбас қашықтығында сәл кеңірек алып, қолдарыңызды жоғары көтеріңіз. Секіру арқылы аяқтар мен қолды бастапқы күйіне қайтарыңыз. Бұл жаттығуды 20 рет қайталап, 4 жиынтық орындаңыз. Жауырыңызды біріктіру арқылы қолыңызды мүмкіндігінше жоғары көтеріңіз. Деміңізді ұстамаңыз. Келесі жаттығуымыз бёрпи жаттығуы. Ол барлық бұлшықет топтарын қамтиды. Қолдар, кеуде, бицепс, квадрицепс, жамбас, бөкселер және іш. Бірақ ең үлкен жүктеме іш жоғарғы иық белдеуі, балтыр және глютиалды бұлшықеттер. Біз жаттығулардың қарқындылығын аздап қосуды бастаймыз. Әртүрлік ешқашан артық болмайды. Кеттік. Тұрған қалыпта жылдам отырып, қолыңызды еденге тигізіңіз. Келесіде аяқтарыңызды артқа қарай жылжытыңыз. Планканың позициясына тікелей тұрыңыз. Әрі қарай планка қалпында жылдам секіріп, аяғыңыздың ұшын қолға тигізу керек. Аяқтарыңызды көтеріп, мүмкіндігінше тез секіріңіз. Бастың үстіне шапалақ жасаңыз. 12 рет қайталау жасаңыз. Содан кейін тоқтамай деміңізді қалпына келтіріңіз. Қолларыңыз жоғары, терең тыныс. Қолларыңызды төмен дем шығару. 2 минуттық демалу және сіз қайта бастай аласыз. Кем дегенде 5 тәсіл жасауды ұсынамыз. Келесі жаттығуымыз бүгілу жаттығуы. Орындықтың арқасына сүйеніп орындау. Орындық сіздің алдыңызға болатын етіп, орындықтың артына тұрыңыз. Қолыңызды артқа лақтырып, оған шынтағыңызды тіреңіз. Жаттығуды орындауға ыңғайлы болу үшін аяқтар сәл бүгілген болуы тиіс. Бөтелкені қолыңызға алып, оны отыратын нүктеге тигізбестен төмен түсіріңіз. Шынтақты орындықтың арқасына жылжытпай, бөтелкені ақырын көтеруді бастаңыз. Алақаныңызды иық деңгейіне көтеріңіз. Жоғарғы нүктеде 2-3 секунд үзіліс жасаңыз. Содан кейін қолыңызды ақырындап бастапқы орнына түсіріңіз. 30 рет қайталаңыз. Бір қолыңызға 4 жиынтық.
Келесі жаттығуымыз қолды екі жаққа соза көтеру. Бөтелкілерді қолымызға алайық, аяғыңызды тізеңізге сәл бүгіңіз, денеңізді сәл бұрышпен алға қарай еңкейтеміз. Бөтелкілерді бір-біріне жабыстырып, созылған қолдармен төмен түсіреміз. Дем шығарған кезде біз қолымызды көтере бастаймыз. Кеуде деңгейіне дейін, ал жоғарғы нүктеде екі жаққа ажырата созамыз. Содан кейін бөтелкелерді қайта бір-біріне жақындатып, кейін басап орнына қайтарамыз. Біз кем дегенде 20 реттен 4 рет қайталау жасауды ұсынамыз. Келесі жаттығуымыз қолды шынтақ буынында бүгу планкасы. Бұл жаттығуды істеу үшін сізге ауыр салмақ қажет емес. Сонымен қатар бұл қозғалыс сіздің прессіңізді, жамбастарыңызды тіпті арқа бұлшықеттерінде қамтиды. Біз алақанға және табан тірегіне баса назар аударамыз. Денені тұрақтандырамыз, ішті тартамыз. Біз оң қолды босатамыз, оны шынтақ буынның оңай бүгілуіне болатындай етеміз. Біз шынтақ буынның бүгілуін, содан кейін созылуын орындаймыз. Бір қолға 20 реттен жасаңыз. 4 қайталау. Енді соңғы жаттығуымыз. Француз басуын орындау. Еденге жатамыз, зені бүгіп, аяқты еденге тіреміз. Қолымызға бөтелкелерді алып, нәтижесінде алақанымыз жоғарғы бағытталған болу керек. Бөтелкелерді бір-бірінен басу арқылы штангалық мойынға еліктеуге тырысайық. Қолларыңызды иық деңгейіне дейін түзетіңіз. Тыныс алуда біз бөтелкелерді төмен түсіріп, бөтелкелер амплитудасының төменгі нүктесіне бастың артына кідіріс болатындай етіп артқа тартамыз. Қолларыңызды еденге перпендикуляр етіп бекітіңіз. Сонда қозғалыс тек шынтақта болады. Дереу қолды басақпа күйіне келтіріңіз. 20 рет қайталап 4 жиынтық жасаңыз. Осымен жаттығуымыз аяқталды. Еске салар кететінім, бір сағаттық жаттығу күніңіздің тек 4% ғана құрайды. Сау болыңыз. Алматы қаласының әкімшілігіне үлкен ризашылығымызды білдіреміз. Эфирде жүздескенше.